Педагогикалық мамандықтардың грантқа шекті балы 2021 жылы қалай болды? Бұл видеода барлық педагогикалық мамандықтарға тоқтайтын боламыз, сол үшін видеоны соңына дейін көр. Ең алдымен педагогикалық мамандықтардың ақылыға шекті балым, яғни проходной балы өткен жылы 75 бал болғанын айтайық, осы 2022 жылы да солай қаладым. Бұл дегеніміз, сен 75 балдан төмен алсаң, сен тіпті грантқа түгілі ақылыға да түсе алмай қаласың. Ал енді педагогикалық мамандықтардың 2021 жылғы грантқа шекті балдарына тоқталайық. Грантқа шекті бал дегеніміз, грантқа түскен ең соңғы оқушының балы. Физика-математика таңдау пәндері бойынша математика мұғалімдік мамандығына грантқа шекті бал 120. Физика мұғалімдік мамандығына грантқа шекті бал 111. Информатика мұғалімдік мамандығына шекті бал 91. Биология, география таңдау пәндері бойынша мектепке дейінгі оқыту және тәрбиелеу мамандығына грантқа шекті бал 75. Педагогика және психология мамандығына грантқа шекті бал 96. Бастауыш мұғалімі мамандығына грантқа шекті бал 103. Әлеуметтік педагогика және өзін-өзі тану мамандарын даярлау мамандығына грантқа шекті бал 78. Арнайы педагогика мамандарын даярлау мамандығына грантқа шекті бал 95 бал болған. Егер де сен дефектолог, логопед мамандығына түскің келсе, онда осы арнайы педагогика мамандарын даярлау мамандығын таңдайсың. География, дүниежүзі тарихы таңдау пәндері бойынша география мұғалімдік мамандығына грантқа шекті бал 106. Гуманитарлық пәндер мұғалімдерін даярлау мамандығына грантқа шекті бал 101. Бұл мамандықты тәмамдап, сен Қазақстан тарихынан, дүниежүз тарихынан мұғалім бола аласың. Биология, химия таңдау пәндері бойынша химия мұғалімдік мамандығына грантқа шекті бал 111. Биология мұғалімдік мамандығына грантқа шекті бал 103. Дүниежүзі тарихы шет тілі таңдау пәндері бойынша шет тілі мұғалімдерін даярлау мамандығына грантқа шекті бал 119. Шығармашылық емтихан бойынша бастапқы әскери дайындық мұғалімдігі мамандығына грантқа шекті бал 113. Дене шынықтыру мұғалімдік мамандығына грантқа шекті бал 123. Музыка мұғалімдік мамандығына грантқа шекті бал 124. Көркем еңбек және сызу мұғалімдік мамандығына грантқа шекті бал 114. Қазақ тілі мен әдебиеті мұғалімдік мамандығына грантқа шекті бал 122. Орыс тілі мен әдебиеті мұғалімдік мамандығына грантқа шекті бал 109. 2022 жылы осы мамандықтарға грантқа түсу үшін 10-15 балға жоғары жинау керек. Келесі, қай мамандық жайлы осындай видео түсірейік, міндетті түрде комментарияға жазып кет. Сәттілік!